Парламент қабырғасында мемлекеттік тілдің латын графикасындағы әліпбиінің бірыңғай стандартын енгізу мәселелері туралы тыңдау өтіп жатыр. Мәні де маңызы да зор. Бұл жауапты қадамның бағыт-бағдары жайлы әңгімелеуге дәл қазір мәжілістен әріптесі Әсел Тұмашқызы тікелей эфирге шыққалы тұр. Әсел, қайырлы күн, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы күн, Әнуар Бек. 3 сағатқа созылған парламенттік тыңдау жаңа ғана аяқталды. Жиында бас қосқандар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы қоғамдық сананы жаңғырту бағдарламасын іске асыру жөніндегі ұлттық комиссияның жұмыс тобының ұсыныстарын талқылады. Сондай-ақ әліпби жобасын әзірлеуші Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білімі институтының және Шаяхметов атындағы тілдерді дамытудың республикалық үйлестіру әдістемелік орталығының басшылары, жоғары оқу орындарының ректорлары, мәдениет қайраткерлері мен ғалымдар, сарапшылардың барлығының пікірі тыңдалды. Елбасы мақаласында жыл соңына дейін жаңа графикадағы әліпбидің бірыңғай стандартын қабылдауды, ал келер жылдан бастап, яғни 2018 жылдың қаңтарынан бастап, жаңа оқулықтар дайындау, яғни дайындықты бастау міндетін қойды. Енді жаңа ғана парламенттік тыңдаудан шыққан парламент мәжілісінің депутаты Мұсырман Мырзаның пікірін білсек, қайырлы күн. Енді өзіңіз айтып өтіңізші, осы латын қарпіне көшудің біздің еліміз үшін маңыздылығы қандай? Қазақ жазуын латын әліпбиіне көшіру мәселесі елбасымыз ұсынған рухани жаңғыру бағдарламасына енгізілгендігі бекерден бекер емес. Өйткені латыншаға көшу ана тіліміздің одан әрі дамуына және қолдану аясы кеңейе түсуіне қолайлы мүмкіндік береді. Сондай-ақ латыншаға көшу қазіргі ақпараттық технологиялар заманының талабына барынша сай келетіндіктен еліміздің әлемдегі ең мықты дамыған өркениеті жоғары 30 мемлекеттің қатарына қосылуына да көмегін тигізеді деп ойлаймын. Әрине осы тіл тағдыры үшін, ел тағдыры үшін аса маңызды істі жан жақты ойластырып, кезең-кезеңімен жүйелі де кешенді түрде атқаруымыз қажет. Енді елбасы айтып өтті, 2025 жылдан бастап, яғни 2025 жылы латын әліпбиіне толық көшу жөнінде. Енді 7 жылдай шамамен уақыт бар, дайындық жұмыстары осы уақыт аралығында пысықталып үлгерілді ме? Дайындық жұмыстары басталып кетті. Не бүгінгі парламенттік тыңдауда қазақ әліпбиінің латын графикасындағы жаңа нұсқасы назарға ұсынылып, оң пікірлер білдірілді. Негізінен кейбір сындарда айтылды. Жалпы бұл осы мәселені жалпы халықтық талқылаудың басы деп білемін. Алдағы уақытта да осы жөндегі жұмыс жалғасын табады. Жұртшылықтың тарапынан, зиялы қауымның тарапынан айтылатын сын ескертпелер ескеріліп, осы жаңа әліпбиіміздің толыққанды нұсқасы қабылданады ғой деп сенемін. Рахмет көп-көп. Демек, латын әліпбиіне көшу мәселесі бүгін аяқталмайды, әлде жалғасын табады, қоғам талқылауына түседі деген сөз. Енді мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин жаңа әліпби осы әлемдегі барлық қазақтарды біріктіретін өте маңызды фактор екенін де атап өтті. Тіл білімі институты әзірлеген әліпби жобасы бойынша 25 әріп, 8 диграф болады. Парламенттік тыңдау қорытындысы бойынша тиісті ұсынымдар қабылданбақ. Әнуар Бек, әзірге қолда бар ақпар осы. Жаңалықтарымыздың келесі топтамасында Хабар 24 арнасының тілшілері толығырақ ақпарат тарататын болады. Бізден жаңалық күтіңіздер. Ақпарыңа рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, тікелей байланыста әріптесім Әсел Тұмашқызы болатын.